Баршаңызға қайырлы күн, құрметті жанкүйерлер. Тікелей эфирде QPL 2-ші лигасы. Оңтүстік-батыс конференциясындағы Текетірес Шымкент қаласындағы Биік футбол орталығының алаңында Оңтүстік академиясы мен Талас арасындағы кездесуді тамашалаймыз. Бұл 2-ші лигадағы 10-ші тур матчы. Оңтүстік пен Талас арасындағы Текетірес турнир кестесінде екі түрлі мақсатты орындап жатқан ұжымдар деуге болады. Әли Тұрғановтың бойын стандарттарда, бұрыштамаларда жақсы пайдалануға болады, бірақ осындай да ғажап пастары бар. Оңтүстік академиясы есеп ашуға болады, бұл 1-0. 15-ші минут Мағжан Тоқтыбай маусымдағы 7-ші голын соқты. 79-ші нөмірлі футболшы алаңға шықса, қарсылас қақпашыларынан жиі айласын асырады. Қазірде керемет жасалған комбинациялық шабуыл Тоқтыбайға берілген пас тамаша көрсетеді. Қорғаныста Қажығалиев, Сағындық, Тұрғанов пен Рысбек. Жартылай қорғаныста Асқар, Хасанов және Нышантай. Ох, қызыл қағаз! 18-ші минутта Мәссаған күтпеген жерден Талас футболшысы алаңнан кетіп бара жатыр. Мадияр Рабдешке төреші Бабаназаров. Бір-екі ойыншыны негізі оп-оңай алдап өте алады ол. Қазір реті келіп жатса көрсетер. Есеп 2-0. 22-ші минут күтпеген жерден тағы бір гол. 2-0. Голдың авторы Нышантай. Дінмұхаммед Таластың қақпасына тағы бір голды соқты. Жамбыл облысының командасы Таластықтар. Алға пас. Ойын тәртібі бұзылмады. Доп Талас футболшыларында қала береді. Мағжан Тоқтыбайға қарсы ойын тәртібі бұзылған. Негізі оңтүстіктің түлегі бүгін өз командасына қарсы ойнап жатыр деуге болады. Оңтүстік жастарында өнер көрсеткен, біз қазір 3-0 көрдік. Вадим Афанасенко ойынның 29-ші минутта таблодағы көрсеткішті 3-0 қылды. Бүгінгі ойындағы көрсеткіші 1+1. Бір гол соқты, бір нәтижелі пас берді. 7-ші нөмірлі футболшы. Жалпы алаң иелері сенімді жеңіске қол жеткізіп жатыр. 3-0 есеп. Алға қарай. Бұл өте көп бос кеңістік беріп қойып жатыр қазір алаң иелеріне. Пас алмасқанда да оңтүстік футболшылар асықпай басын көтеріп, жан-жағына қарап, ашып тұрған әріптестерін көріп, оларға пас беріп соққы жасап үлгеріп жатыр. Арнұр Сейітқасым қақпа маңына қарай міне есеп айырмасын қысқарту керек, бірақ қалай соқпады. Жасұлан Күмісбек, жас футболшы. Күмісбек есеп айырмасын қысқартатын жап жақсы мүмкіндікті пайдалана алған жоқ. Бас Қахраманов, Қахраман Хасанов оңға жақсы диагональ, Бабаназаров жетеді. Жабланбек бір ойыншыдан өтті, пас берді. Соққы жасауға болады әлде болса. Соққы міні 4-0. Мағжан Тоқтыбайдың маусымдағы алғашқы дублі. Дәл осы ойын жалғаса беретін болса, маусымдағы алғашқы хет-трикін немесе алғашқы покерінде көріп қалуымыз ықтимал. Тоқтыбай тағы да гол соқты. 2-ші жылы сол 1-ші лига аясында екі ойында да оңтүстік академиясы жеңіске жетті. Қазір мүмкіндік қақпаға соққы жасалып биік кетті. 2021 жылы 1-0 есебімен сырт алаңда оңтүстік жеңіске жетті. Өз алаңында 7-0 есебімен дегенмен жылдан майырылды қонақтар. Қақпа маңына пас, міне мүмкіндік. 5-ші голды тоқтып тастауға болар еді. Алаң иелерінің капитаны Қахраман Хасанов допты жерге түсірмей әуелеп тұрған күйінде соққы жасаған еді. Алға пас Афанасенко. Афанасенко пас берді. Міне Біржан. Бұл голдың авторы кім? Жоқ, офсайд екен. Офсайд екен, есепке алынбайды. Бірақ негізі Біржан Тоқтыбайдың өзі тепкенде топқа ешкімнің аяғы тимегенде бәлкім кіріп кетер ме еді. Нұрлыбек Арғынбай. Солға пас. Алаң иелерінің тағы бір ұмтылысы. Және 5-ші гол ақыры соғылды. 2-ші таймда да гол көрдік. 5-0 есеп. Біржан Тоқтыбай ақыры алаңнан голсыз кеткен жоқ. 2 голды Мағжан соқты, 1 голды Біржан соқты. Жалпы Тоқтыбайлар бүгін
хет-трик жасады деуге болатын шығар. Маусымдағы алғашқы гол Біржанның еншісінде. Сонымен төрешінің ысқырығы естілді. 5-0 оңтүстік академиясы өз алаңында таласты тасталқан етті. Бұл ойында Мағжан Тоқтыбай дубль жасады. Дін Мұхаммед Нышантай бір гол, Вадим Афанасенко бір гол.